Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Мен өзімді таныстыра кетсем, Алматы облысы Ескелді ауданы Титов атындағы орта мектебі математика пәнінің мұғалімі Асылбек Күлтай. Сіздермен бүгінгі өтетін тақырыбымыз рационал сандар бөлімінің бүтін сандар жиыны, рационал сандар жиыны тақырыбы. Бүгінгі сабағымыздың мақсаты бүтін сандар жиыны мен рационал сандар жиынын ажырату. Координаталық түзуде рационал сандарды кескіндеу. Жаңа тақырыпты бастамас бұрын, өткен сабақтарды еске түсіру мақсатында мына тапсырманы жасап көрейік. Бірінші тапсырма. Сандарды қандай да бір заңдылықтар бойынша екі топқа бөліңдер. Бізге бір қатар сандар берілген. Біз қазірге дейін білетін сандар жайлы мәліметтерімізді есімізге түсіре отырып, осы берілген сандарды топтарға біріктіреміз. Ойланып көрейік, балалар. Берілген сандарды екі түрлі тәсілмен топтарға бөлуге болады. Келісеміз бе? Қанекей көрейік. Яғни, он сандар мен теріс сандар, бүтін сандар мен бөлшек сандар деп екі топқа біріктіруге болады. Ендеше, он сандар деп қандай сандарды айтамыз? Мінекей, балалар, оң сандар дегеніміз оң таңбамен берілген сандар. Яғни, плюс таңбасымен берілген сандардың барлығы бізде, ол бөлшек сан болсын, ол бүтін сан болсын, барлығы бізде оң сандар болып табылады. Теріс сандар деп қандай сандарды айтамыз? Бұл жерде теріс таңбамен, яғни минус таңбасымен берілген сандардың барлығы, ол мейлі бүтін сан болсын, бөлшек сан болсын, бәрлігі да теріс сандарға жатады. Жақсы. Енді бүтін сандар мен бөлшек сандарға біріктіруге болады дедік, иә? А қандай сандар бүтін сандар болады? Мен балалар, яғни ол оң сан болсын, теріс сан болсын, бүтін сан болса, біз бұның бәрлігін осы топқа біріктіреміз. А бөлшек санда, бұл жерде де оң бөлшек, теріс бөлшек болуы мүмкін. Бірақ ол бөлшек болғандықтан бәрлігі осы топқа біріктіріледі. Өте жақсы, балалар, жарайсыңдар. Жаңа тақырып. Яғни біз тақырыбымыз бүтін сандар және рационал сандар дедік. Жаңағы тапсырма не себепті орындадық? Ойланып көрейік. Бізде жиын берілген. Минус 8, минус 7, минус 6, минус 5, минус 4, осыдан 8-ге дейін. Бұл жерде біз қандай сандар көріп тұрмыз, балалар? Дұрыс айтасыңдар, теріс сандарды көріп тұрмыз, 0-ді көріп тұрмыз, және 10 сандарды көріп тұрмыз. Бұл сандар бізде қандай сандар болып табылады? 1-ден 8-ге дейінгі сандар бізде яғни арғай шексіз кете береді. 1-ден 8-ге дейін арғай өтіріп тұр, көп нүкте тұр, демек шексіз кете береді. Бұл сандар бізде натурал сандар болады тұғын. Бірден шексіздікке кете беретін және бірге өсіп отыратын сандарды біз натурал сандар дейтінбіз. Ал натурал сандар жиыны және де минус бірден минус шексіздікке қарай кем отыратын бүтін сандар бізде натурал сандарға қарама қарсы сандар. Демек, натурал сандар оған қарама қарсы сандар және 0 саны бірігіп бүтін сандар жиынын құрайды. Демек, тақырыбымыздағы бүтін сандар деп отырғанымыз қандай сандар екен? Түсінікті болды ма? Келесі сандарды қарап көрейік. Минус 1 бүтін 4-тен 1. Демек, оны бұрыс бөлшекке келтірсек, минус 4-тен 5. Минус 7. Бұны біз бөлшек түрінде жазатын болсақ, минус 1-тен 7 деп жазуға болады. Минус 4-тен 1. 5. 5-ті де біз бөлшек сан түрінде келтірсек, 1-ден 5 деп жазуымызға болады. 6-дан 5, минус 0-10-нан 3, яғни оны жай бөлшек түрінде жазсақ, минус 10-нан 3. 0-10-дан 25, жай бөлшек түрінде жазсақ, 4-ден 1. Бұл жерде біз қандай ерекшелік байқап отырмыз? Қандай сандар көріп тұрсыңдар осы жерден? Ендеше, балалар, N бөлінген N қатынасы түрінде жазуға болатын сандар, рационал сандар жиынын құрайды. Мұндағы M бүтін сандарды білдіреді, N натурал сандарды білдіреді.
Яғни алымында бүтін сандар, бөлімінде натурал сандар болып келетін n бөлінген n түрінде берілген сандарды біз рационал сандар деп атаймыз. Есімізде жақсылап сақтап алайық. Осы рационал сандарды біз координаталық түзуде кескіндеуді көрейік. Яғни бұрында біз натурал сандарды координаталық түзуде кескіндеп көрдік, оны білеміз. Және де оң теріс сандарды координаталық түзуде кескіндеуді білеміз. Ендеше рационал сандарды кескіндеп көрейік. Яғни бұл жерде де координаталық түзуді аламыз, бағытын көрсетеміз. Е, координаталық түзуді. Және де 0 нүктесін белгілейміз. 0 нүктесінің оң жағына оң сандарды, сол жағына теріс сандарды белгілейміз. Ал балалар бөлшек сандарды белгілеген кезде, әрбір бірлік кесінді бүтін бір бөлікті беріп отырады. Соның қандай бөлігін белгілеу керек, соған байланысты белгілеп отырамыз. Мысал қарастырып көрейік. Берілген сандарды n бөлінген n түрге келтіріңіз дейді. Айтып кеттік, мұндағы m бүтін сан, n натурал сан. Міне 2 бүтін 7-ден 5, 4, минус 3 бүтін 9-дан 8, минус 6, 1 бүтін 100-ден 23, минус 0 бүтін 10-дан 7. Біз n бөлінген n түрінде сандарды рационал сандар жиыны деп атаймыз дейді. Қарап көрейік. Яғни 2 бүтін 7-ден 5 бізде аралас сан берілген. Аралас санды бұрыс бөлшекке келтіретін болсақ, бұл бізде рационал сандар жиынына кіреді. Демек, аралас санның өзі бізде рационал сандар жиынының құрамына кіреді. 4 бізде натурал сан, бірақ натурал сан болғанмен оны біз рационал сан түрінде, яғни n бөлінген n түрінде жазаламыз. Демек, бұл да рационал сандар жиынына кіреді. Минус 3 бүтін 9-дан 8 түсіндіріп кеттік. Минус 6 теріс сан болса да, теріс санды да біз n бөлінген n түріне келтіре аламыз. Ондық бөлшекті де солай жазуға болады. Демек, жоғарыда айтып кеткеніміздей, рационал сандар жиынының қамтитын көлемі өте үлкен екен. Не балалар? Жақсы. Сонымен натурал сандар жиын деп бүтін сандар жиын деп қандай жиынды айтамыз, және де рационал сандар жиын деп қандай жиынды айтамыз. Түсінікті болды ма? Ендеше осы жерден ойланып көрейікші балалар. Натурал сандар рационал сандар жиыны жата ма? Және де бүтін сандар рационал сандар жиыны жата ма? Әрине, натурал сандар да, бүтін сандар да барлығы рационал сандар жиынының ішкі жиыны болып табылады. Бекіту тапсырмаларын қарастырып көрейік. Екінші тапсырма. Бірлік кесінді ретінде 4 сантиметр кесіндіні алып, суреттегі нүктелерді координаталармен жазыңдар. Бізге A, B, C, D, E нүктелер берілген, соларды координаталармен жазу керекпіз. Яғни бізде бірлік кесінді 4 сантиметр дедіге. Қараңыздар, демек A бізде 1-ге тең болып тұр. Өйткен 4 бірліктен кейін тұр, ендеше ол 1-ге тең A санының координатасы. B санының қарап көретін болсақ, 4 бірліктен кейін тағы да 2 бірлік келесі де. Жылжып тұр оңға қарай, демек 2.2-ден 1 B санының координатасы. Тура сондай тәсілмен тауып аламыз. C санының координатасы 3.2-ден 1. D саны болатын болса 4. E саны 5-ге тең екен. Демек, біз бұл жерде маңызды көңіл бөлетініміз бірлік кесінді қанша сантиметр аралықпен алынып тұр. Соны есте сақтау керек біз балалар. Бағалау критерийіне қарайтын болсақ, рационал сандарды координаталық түзуде кескіндейді. Осы критерийді орындау үшін келесі орындау барысында сурет бойынша нүктелердің координаталарын жазады. Осы дескриптор орындалу керек. Яғни біз жазып шықтық, демек дескриптор орындалып тұр. Келесі тапсырманы қарап көрейік. Берілген нүктелерді бір координаталық түзуде кескіндеңіз. Яғни біз сабағымыздың мақсатында айтып кеткенбіз, рационал сандарды координаталық түзуде кескіндеу деп. Сол мақсатымызға сәйкес алынып отырған тапсырма осы. M нүктесі минус 1 бүтін 6-дан 1, N нүктесі 1 бүтін 3-дан 2,
L нүктесі 3-тен 1, K минус 1-2-ден 1, P 1,6-дан 5. Осы сандарды біз координаталық түзуде кескінде керекпіз. Ол үшін балалар ойланып көрекші, бөлшек бөлімінің бөлімдеріне қарайтын болсақ, 6, 3, 2, 6. Осы сандар беріліп тұр. Ендеше біз бірлік кесінді ретінде қанша сантиметрді аламыз? Әрине, бірлік кесінді ретінде 6 сантиметр кесіндіні таңдаймыз. Себебі, 6, 3, 2 сандарының ең кіші ортақ еселігі 6-ға тең. Жарайсыңдар балалар, сендер де осылай таптыңдар деп ойлаймын. Енді координаталық түзуді белгілеп, рационал сандарды координаталық түзуде кескіндейік. Ол үшін міндетті түрде координаталық түзуді сызып аламыз, бас нүктені белгілейміз, және де бірлік кесінділер белгілеп аламыз. 6 сантиметр бір бірлік кесіндіге тең болсын дедік, иә? 6 сантиметр 1, одан кейін 6 сантиметр 2. Келесі жақта 6 сантиметр минус 1, одан кейін 6 сантиметр минус 2. Біз осы бөліктерге бөліп алдық. Енді қарай отырып, жаңағы сандарды біз белгілеп шығатын боламыз. 1 бүтін, минус 1,6-дан 1, M нүктесінің координатасы. Яғни минус 1, содан солға қарай тағы бір бірлік жүреміз. Минус 1,6-дан 1. N нүктесі 1,3-тен 2 деп бердік. Балалар, бұл жерде 3-тен 2-ні ортақ бөлімін 6-ға келтіретін болсақ, 6-тан 4 болады. Демек, біз міні 1-ден кейін 1 бірлік, 2 бірлік, 3 бірлік, 4 бірлік жүрдік. Ол бізде 1,6-тан 4. А 1,6-тан 4-ті 2-ге қысқартсақ, ол 1,3-тен 2-ге тең болады. Сондықтан N нүктесінің координатасы осы жерде болады. Келесі L нүктесінің координатасы 3-тен 1. Неліктен біз 0 нүктесінен 10-ға қарай 2 бірлікке жүрдік? Өйткені 3-тен 1-дің бөлімін 6-ға келтірсек, 2 көбейтеміз, 6-дан 2 болады. Ендеше біз бірлік кесінді ретінде 6 сантиметрді алғанбыз, демек 2 бірлікке 10-ға жүру керекпіз. Сол себепті L нүктесінің координатасы осы жерде белгіленіп тұр. Келесі бізде K нүктесі. K нүктесі минус 1,2-ден 1. Яғни минус 1,2-ден 1-де бөлімін 6-ға келтіретін болсақ, ол бізде болады. Минус 1,6-дан 3 болады. Сондықтан минус 1-ден солға қарай міне 1 бірлік, 2 бірлік, 3 бірлікке солға қарай жүрдік. Демек, минус 1,2-ден 1 саны осы жерде белгіленеді. Соңғы нүктеміз P нүктесі минус 1,6-дан 5. Яғни біз 1 бірлігінен 10-ға қарай 5 бірлікке жүру керек бізіне. 1, 2, 3, 4, 5 бірлікке жүрдік. 1,6-дан 5. Өте жақсы балалар, жарайсыңдар, сендерде де осылай белгіленді деп сенемін. Біз бұл жерде қандай дескрипторларды орындадық? Бірлік кесінін таңдаймыз. Таңдадық 6 сантиметрге тең етіп, иә? Нүктелерді координаталық түзуде кескіндейді. Кескіндедік па? Әрине, балалар, бұл нүктелердің барлығын біз координаталық түзуде кескіндедік. Олай болса, біз дескрипторлардың барлығын орындадық. Өте жақсы, жарайсыңдар балалар. Тақырыптың барлығын түсінген болсақ, өздеріңе тапсырма. Төртінші тапсырма. Координаталық түзуде мына берілген сандарды нүктелерін белгілеңдер дейді. Ол үшін қандай нұсқау керек? Яғни бірлік кесінді ретінде қанша сантиметрді алуға болады? Әрине 6 сантиметрді алуға болады. Өздерің ары қарай координаталық түзу сызып, осы нүктелерді белгілейтін боласыңдар. Бесінші тапсырма. Берілген сандардан натурал сандарды, бүтін сандарды, бөлшек сандарды бөліп жазыңдар. Осындай сандар қатар берілген. Осы сандардан сендер өтіп кеткен тақырыбымызды есімізге түсіре отырып, натурал сандарды, бүтін сандарды, бөлшек сандарды бөліп жазатын боласыңдар. Сендерге тағы да қосымша көмек ретінде келесі сілтемелерді беріп кеттім. Осы сілтемелерге кіре отырып, түсінбей қалған жерлерің болса, қайтадан қарап шығуларыңа болады. Жарайсыңдар балалар, өте жақсы. Сау болыңдар.